Бүгін таңғы 8-дер шамасында Қосшы елдімекен автожолында нөмірі 43-ші жолаушылар автобусы мен жүк көтергіш кран көлігі қақтығысты. Оларға тағы 2 жеңіл көлік соғылған. Жол апаты салдарынан 16 адам әртүрлі дене жарақатын алып ауруханаға жеткізілді. Біреуі жансақтау бөлімінде қал үстінде жатыр. Қаза тапқандар жоқ. Алдын ала болжам бойынша жол апатына кран жүргізушісі кінәлі. Қазір оқиғаға қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Орында болған тергеу тобының алдын ала қойған несі бойынша, мәліметі бойынша КамАЗ кран автокөлігі солға бұрылатын кезде жол ережесін бұзып, тіке келе жатқан, қарама-қайсы келе жатқан көлік құралдарын жібермей, автобус көлігімен соқтығысады. Одан кейін Ауди көлігі және Шей деген Қытай көлік құралы, төрт автокөлік құралы жол апатына ұшырап, осындай жағдай болды.